Осы театрға келсем, қарасам, енді театр жалпы жақсы, бірақ кішкене тозған екен. Сондықтан мен бүгін әкімге айттым, жаңа театрды салу деп. Қалыңыз қалай? Жақсы. Біз Ақтөбе облысының Ақау Ақтанов атындағы драма театрының ұжымынан сіздерге зор алғыс. Мен Шалқия Ауғанбайқызы, осы театрдың ардагер актрисасымын. Жолдасым Мақсұмұлы Сафиұлы екеуміз 50 жылдан аса өмірімізді өнерге арнап осы театрда қызмет етіп келеміз. Биылғы жыл біздің театрымыздың ұжымы үшін Ақтановтың 100 жылдық мерекесі бізге сондай бір ерекше әсер етті. Өнер ортасы Алматыда ғылыми конференция өтті. Театрымызда драматургымыздың Боран спектаклі сахналанды. Ақтанов алаңы атты халықаралық режиссерлік форум өтті. Ең бастысы театрымызда мұражай ашылды. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, сіздің шырағы сөнбеген заңғар жазушы Тахау Яқтановқа тағзым етуіңіз біздің өнер адамдарына деген көрсеткен құрметіңіз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Керемет екен. Қанша? 50 жыл? 50 жылдан асты. Қандай керемет. Бұл рекорд қой, былай айтқанда. Енді Тахау Яқтанов қазақ халқына танымал жазушы, қазақ әдебиетіміздің классигі болып саналады. Биыл біз Тахау Яқтановтың 100 жылдығын атап өттік. Алматыда үлкен-үлкен жиын болды. Бүгін осы Ақтөбе қаласына келіп тағзым еттім. Сондықтан енді Тахау Яқтановтың туындылары біздің қазақ әдебиетімізде алтын әріппен жазылған тарих деп айтуға болады. Сондықтан баршаңызға табыс тілеймін. Аман болыңыздар, әрқашанда.